Той жасаймыз деп, мейрамхана әкімшісіне алданған астаналық 26 адам әлі күнге дейін шығындарын қайтара алмай жүр. Тіпті жоспарланған күні мерекелері өткізілмепті де. Алданған халық бұл әкімшімен мейрамхана қызметкерлерінің ымыраласып жасаған жоспар ма деп күдіктенеді. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың 90 айынан бері елордадағы бір мейрамхана әкімшісі 26 отбасымен той жасау жөнінде келісім жасап, 20 миллион теңгеден астам ақшасын алаяқтықпен жымқырған. Қазір күдікті деп танылған азамат қамауға алынып, тергеу амалдары жалғасып жатыр. Мне мына бірінші чек 5-декабрьде 2-ші рет 150 мың апардым. Жалған құжат, жалған түбіртектер. Ұлын ұяға, қызын қияға қондырмақ болған атананың ағарманы бірақ күнде тапталды. Бірі той деді, тағы бірі құран бағыштап, ас бермек ниеттеді. Алайда аңғал жұрттың миллиондаған ақшасы алаяқтың қалтасында кете барды. Бұлардың қатарында Зәмзагүл Әбдуәлиева да бар. 24 июньда Сабит маған звондады. Солай егер бүкіл суманы оплачивать етсеңіз, мен сізге уступать етемін деп. Содан кейін біз 700 мың салдық апарып. И вот солай миллион ақшамыз кетті. Құсын қолына қондырып, құтты тойын жасамақ болған мына екі азаматтың да беті қайтқан. Жиған тергенін төледі, несиеге де белшесінен батты. Мейрамхана есебінен бөлек, асаба, киім, той дайындығы сынды қосымша шығындарға да шашылған. Тіпті қонақтарына шақыру қағаздарын таратып үлгеріпті. Мен 630 мың теңге төледім. Мұның жартысы несиемен алынған. Алданып қалған соң тойымды өткізу мүмкін болмады. Бұл мекеменің қызметкері. Оған оны басшы жауап беру керек. Сонымен қатар азаматтық кодекста да ондай бап бар. Демек, кез келген мекеменің оның басшысы өзінің қызметкерлеріне жауап беруі тиіс. Соған сүйене келе, енді соның барын түсіндірдім, бірақ ол маған бірден жоқ ретінде жауап қайтарды. Ең қызығы, жәбірленушілердің қолындағы келісімшарт қағаздарында басшылықтың қолы да мөрі де бар. Егер мейманхана сүттен ақ судан таза болса, бұлар қайдан келген? Көптеген мейманханаларда бізде де әкімші басқарушы директордың қол қоюға мөр басуға құқығы бар. Бұл қызметкер сол мүмкіндікті асыра пайдаланған сыңайлы. Әйтпегенде біздің халықты алдап неміз бар, ал шығындарды қайтару мәселесін сот шешеді. Мейманхана мамандары бұл іске байланысымыз жоқ деп ақталып отыр. Күдікті деп танылған Сәбит Бейсенбаев уақытша қамауда. Қазір қылмыстық және азаматтық іс бойынша сот процесі жүріп жатыр. Жәбірленушінің қорғаушы өкілі сотқа дейінгі тергеу амалдарында шикіліктер бар деп есептейді. Тергеу істерінде бірқатар олқылықтар бар. Қойылған қол мен мөрлердің сот сараптамасы көрсетілмеген. Өзге де байланысы болу мүмкін адамдармен жұмыс жүргізілмеген. Істі қайта қарау жөнінде прокуратураға шағым түсіргенбіз. Алайда олар істі сотқа жіберді. Сол себептен де жәбірленген жұрттың үмітінен үрейі басым. Күмән тудырған сан сауалға жауап таба алмайды. Ең бастысы әділ шешім шығып, қомақты қаржы қайтарылса дейді. Өйткені бірі тұрмыстық қажеттілікке зәру, енді бірін банк несиесі қысып әлек. Раушан Сайлауқызы, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.